Не жеуге болмайды? Сіздермен бірге Дианамызды бастаймыз. Не жеуге болатынын, жеуге болмайтынын айтатын боламын. Айтатын шығар, мысықтар астындағы жатқан заттарды жей береді ғой деп. Бірақ та өмірлері ұзамайды. Алмайтын зат сүт. Ойлайтын шығарсыздар, қалайша сүт деп. Олар бала шағында ғана шетіне келе мысықтың сүттің құрамындағы лактозымды қорыта алмайды. Ішектің бұзылуына әкеліп соқтырады. Тәттілер. Адамдардан естіп жатамыз. Мысығымыз тәттілерді сондай жақсы көреді деп. Алайда тәттіні жеу мысыққа үлкен соққы. Жыртқыш болып жаратылған тәттілерді міндетілмеген. Осыдан артық салмақ пайда болады. Томпақ мысықтар сүйкімді болады, алайда артық салмақ мысықтар өмірлері қысқа болып келеді. Қысымын көтеріп, және де ас қорытуға өте зиян. Жүзім. Жеміс-жидектерде әсіресе жүзім және мүйізді бермеңіз. Себебі жеткіліксіздігін тудырады. Пияз бен сарымсақ. Мысық пияз бен сарымсақ жейді деп ойласаң, интернетте осындай видеолар бар. Алайда пияз бен сарымсақ мысық үшін өте қауіпті. Бермесе де болады деп айтсақ та болады. Қанындағы тікелей зиян тигізетін сульфоксид пен сульфид. Бұл болса анемияға әкеліп соқтырады. Алайда мысығымызға сарымсақты жиі жегізеді екенбіз. Қалайша десеңіздер, диетка, котлетка да пияз бен сарымсақ қосылады. Шоколад. Иә, құрамында витаминдар зиян келтіреді. Ол жануардың ішінде мысық та бар. Осылайша мысыққа зиян болатын тағамдарды тізімін білдіңіз. Сонына жетті, сау болыңыздар.